елге оралайық биыл елімізде әскери шеру болмайды бұл туралы қорғаныс министрлігі мәлімдеді ведомствоның мұндай ресми ақпарат таратуы бекер емес жетінші мамырда қазақстан қарулы күштерінің құрылғанына 30 жыл толады осыған қоса 9 ә, тоғызыншы мамыр жеңіс күні халық осыған орай кең ауқымды шара өтеді деп күткен еді бірақ ондай жоспар жоқ екен дегенмен қос мереке елеусіз қалмайды министрлік еліміздің барлық аймағында түрлі әскери патриоттық жиындар мен арнайы концерттерді қамтитын елуге жоқ іс шара өткізуге ниетті ардагерлерге құрмет көрсету де осы жоспардың ішінде қамтылған